Полиэтилен пакеттері мен пластик бұйымдарды кәдеге жарататын дизайнер. Ақтөбелік сәнгер Иван Осколковтың киім үлгілері ерекшелігімен есте қалады. Ол костюмдерді дәстүрлі емес материалдардан дайындағанды жөн көреді екен. Дизайнер алғаш рет әпкесінің қуыршағына арнап киімдер тіккен. Бала қиялынан туған дүниелер көздің жауын алатын дейді. Кейін осы өнерге ден қойды. Шығармашылығын шыңда білімін жетілдірді. Қазір балалар шығармашылығы академиясын сән театрына жетекшілік етеді. Осы өнерге қызығатын 100-ден астам жасөспірімді баулып жүр. Иванның айтуынша әрбір шебердің өз қолтаңбасы болуы керек. Сондықтан қайталанбайтын дүниелер жасауға тырысады. Шәкірттер де ұстаздың үйреткенін бірден қағып алады. Неше түрлі әртүрлі киімдер тігіп, ерекше киімдер тігіп жүрміз. Оны барлығына көрсетіп, бұл костюмдерді тіккен кезде әртүрлі материалдармен қолданамыз. Мысал келтіретін болсақ, пластикпен және де сымдармен қолданамыз. Мұндағы жас шеберлер көз майын тауысып тігетін көйлектер қаладағы мерекелік шаралардың көркі. Балалар жаңа жылдық костюмдерде өздері дайындап алады. Пайдаланатын материалдары көп қаржыны қажет етпейді. Кез келген дүниені кәдеге асырады. Мата өз алдына сым темірлер мен пластиктер, полиэтилен пакеттер шебер қолдарда өзгеріп сала береді. Мне очень нравится шить костюмы. Костюм тіккен маған өте ұнайды. Біздің қолымыздан шыққан көйлектер ерекше әдемі, эксклюзив десе болады. Кез келген адам олай тіге алмайды. Мысалы, мына көйлекке бірнеше материал пайдаландық. Атлас, органза және безендіруге арналған түрлі маталар. Иванның ерекшелігі де сол, дәстүрлі емес материалдардан керемет дүниелер жасауы. Түркияда өткен халықаралық байқауда сән сарапшыларының жоғары бағасын алды. Шет мемлекетке алтын адам топтамасын апарған. Одна композиция у нас создается примерно в течение полугода. Бір костюмды дайындау үшін кем дегенде жарты жыл уақыт кетеді. Алдымен үлгісін сызамыз, сосын маталар аламыз. Пішу, тігу, соның бәріне уақыт керек. Әрі біздің тігіншілер кәсіби мамандар емес, жас балалар ғой. Олар асықпай тігеді. Бұл жерде жоғары деңгейдегі сән туралы айту ертерек. Ақтөбе қаласының өзінде де сән өнері дамымаған. Шебердің арманы өңірдегі сән индустриясын дамыту, жаңаша тың идеяларынан туған дүниелерін жұртшылыққа кеңінен таныстыру. Ақсәуле Байменшина, Александр Степаненко, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.